Облыстың спорттық нысандары сенімгерлік басқаруға өтпек. Бұл инфрақұрылымды дамытып, балалар мен ересектердің емін-еркін спортпен айналысуына мүмкіндік беретін өте байсалды шешім. Сенімгерлік басқарудың негізінде бір жылдың ішінде балаларды 5 спорт түріне баулайтын мұз спорт сарайында түбегейлі өзгерістер болды. Нысанды жаңғыртуға инвестиция құйған Аркадий Рубцов басқаратын стеклосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Келесі бейнематериалда. Мұз айдында желдей жүйткі үшін бәрі де маңызды. Мұз жамығысының құрылымы түсі және тіпті мұз дайындаладың судың тазартылуы. Шақырдағы мұз спорт сарайының сыртқы келбеті жаңа кейіпке енді. Дәлізде жаңартылды. Жергілікті өндірушінің резеңге төсемдері жабынды жақсы күйде ұстауға кепілдік береді. Енді әуесқой зырғанаушылар уақыт жоғалтпастан сырт киімдерін гардеробқа қалдырып, коньки тебе алады. Бұл ұзын сонар кезектен арылуға мүмкіндік бермек. Сондай-ақ қазір барлық кәсіби спортшылардың киім ауыстыратын бөлмелері бар. Оның үстіне олардың аумағы да 2 есеге ұлғайды. Помещение стало светлее. Бұрынғы бөлмемізбен салыстырсақ, қазір өте жарық. Бұрында қараңғы болатын. Ал бұл балалардың көздеріне үлкен зақым келтіреді. Ал киім ауыстыратын бөлмелер барлық жас ерекшеліктер үшін жасақталған. Енді бұрынғыдай адам көп шоғырланбайды. Аумағы да 2 есеге ұлғайды. Сапалы мұз бұл нысанға қойылатын ең басталғы шарт. Бұған дейін гликол сұйықтығы пайдаланылған кезде мұздың сапасы көңіл көншітпейтін. Енді оның орнына су құйылады. Талап үдесіне сай болып, сұранысты қанағаттандыру арнайы техникалық жабдықтар арқылы жүзеге асырылады. Шеберлер жабдықты пайдалану мерзімін тұрақты техникалық қызмет көрсету арқылы ұзартуға болатындығын айтады. Техническое обслуживание вообще таким. Мұндай үлкен құрылғымен техникалық қызмет көрсету жыл сайын жүргізіледі. Алғашқы жылдары бұл істер атқарылып отырса, соңғы 10 жылдықта техникалық қызмет мүлдем көрсетілмеді. Арнайы жабдықтар құрылған кезден ауыстырылмаған. Бұрынғы жұмыстар әрине солай қалды, бірақ басым бөлігі жаңасына ауыстырылады. Сатып алынған арнайы машиналар спорт сарайындағы мұз айдынының бетін мұнтаздай тегіс қылмақ. Сондай қазір мінберлердің астындағы орынжайлар спортшылар мен бапкерлер үшін қайта жасақталды. Әр спорт түрі үшін киім ауыстыратын бөлмелер бар. Шеберханалар үшін де ыңғайлы орын бұйырды. Құрылыс салу мерзімі барлық разрешительный документ дейміз ғой, рұқсат беретін қағаздардың барлығын алу мерзімін есептеле отырып, сенімгерлік басқаруға бергеннен сәттен бастап 3 жыл мерзім ішінде сондай мерзім берілді сенімгерлік басқарушыға. Алдағы уақытта аталған құрылыс іске қосылғаннан кейін тағы да біздің жаңағы осы шайбалы хоккеймен айналысатын балалардың саны өседі деген ойдамыз. Бүгінде нысандарды сенімгерлік басқаруға беруге қатысты әрқилы көзқарастар бар. Мемлекеттік қызметкерлердің айтуынша, жұмыстың сәттілігі көптеген алғышарттардан тұрады. Ең маңыздысы, мұндай зор жауапкершіліктен жалтармай, бұл саланың ерекшелігін білу. Аркадий Рубцов спорт десе ішкен асын жерге қоятын жандардың бірі. Енді оның мақсаты жастардың спортпен шұғылдануы үшін барынша қолайлы жағдай жасау. Дені сау ұрпақ, ұлт болашағы. Мұз сарайының дамуына спортпен шұғылданатын балалардың ата-аналары да үлес қосуда. Любовь именно оттуда да идет. Әрине, бала кезімізде ашық мұз айдында сырғанау үлкен арманым болған. Сөйтіп 2001 жылы қалада жаңа спорт сарайы бой көтерді. Ол кезде менің жасым 30-да болған. Бұл жерде біздің балаларымыз да спортпен шұғылданады. Ал жас ұрпақтың сапалы мұз айдынында сырғанағанын қалаймын. Қыс мезгілінде сарай аумағында мұз үстінде жаттығуға арналған қосымша алаң салынды. Қазіргі уақытта бұл жерде жазғы уақытта футбол ойнау мақсатында жасанды газонмен жабу жоспарланған. Құжаттар бекітілгеннен кейін қосымша ғимараттың құрылысы басталмақ. Мұз спорт сарайы 5 жыл бойы стеклосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне сенімгерлік басқаруға берілді. Гүлсара Марат, Алмас Адиет, Файдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.